Астанада көп қабатты үйдегі пәтерлердің бірінен өрт шығып, төтеншеліктер 13 адамды құтқарған. Оның 9-ы балалар. Қызыл жалын кеше кешкісін тұтанып, 40 шаршы метрді жалмаған. Пәтердегі жиһаздар да толығымен өртеніп кетіпті. Қою түтін бүкіл кіреберісті алған соң құтқарушылар сол қабаттағы барлық пәтер тұрғындарын эвакуациялапты. Тілсіз жауды сөндіруге 20 маман мен 5 техника жұмылдырылған. Оттан зардап шеккендер жоқ, балалар да дін аман. Өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Өрттен зардап шеккендер мен опат болғандар жоқ. Астана қаласының төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарды ескертеді. Қарапайым өрт қауіпсіздік ережесін сақтаңыздар.